Біріккен араб әмірліктерінің автонарығын көрсетуді баяғыдан көздеп жүредік, белгілі бір жайттар кедергі болды. Қаймықпадық, тайсалмадық, мүмкіндік пайда болғанда бірден атпасын бұрдық. Дубайдан жалынды сәлем, кезекті видео, ал көрейік. Кім алады, не үшін алады бұл көліктерді? Авто жамағат жиналып атыр. Воу, мынаны қараңдар. Бүгін мен көрген жалғыз америкалық камере мынау болып тұр. Бағалар қымбат емес, ұятсыз қымбат. Дайынсың ба? Готов? Да. Аздаған статистикадан бастасақ. Біріккен араб әмірліктері Алматы облысынан 3 есе кішкентай мемлекет, ауданы 83600 шаршы шақырым. Халық саны 10 миллионға да жетпейді. Жылдық жалпы ішкі өнімі 380 миллиард доллар, біздікі 150 миллиард шамасында. Тілімдей жердегі аза халқы қалайша бай өмір сүреді, неге біз сонша артта қалып қойғанбыз деген сұрақты сан мәрте өзіңізге қойған шығарсыз. Мәселе саяси системада. Бірақ бұл жақта да монархия орнаған, билік әкеден балаға тарайды. Алайда ел басқарушы мемлекеттік компаниялардың басына өзінің қуыршақтарын қойып байлығын жасырмайды. Президент Халифа ибн Заядтың дәулеті 15 миллиард доллар екенін бүкіл халық біледі. Елімізде кейбір зиялылар арабтарға қатты құсақсы кеп, онсыз да басы қатып жүрген жастарды ұлттық болмысынан ажыратып санасын улап жатыр. Алайда арабтармен ұқсастығымыз бірақ нәрседе ол шикізат қара алтын. Та-дан! Осы тұста шаблондар қағайырлады. Біріккен араб әмірліктерінің экономикасы мұнай экспортына байланбаған. Оның үлесі 29%. 30 жыл бұрын шөл далада өмір сүрген арабтар балаларын шетелде оқытып, инвестициялық аймақ құрып экономиканы диверсификациялады. Мемлекеттің негізгі табысы сауда-саттық, туризм және жылжымайтын мүлік. Ал біздің сүйікті мемлекетіміз 85%-ға шикізат экспортына байланған. Алматы мың бояулы қала болса, Дубай мың айрық қаласы. Жолайрықтардың саны соншама көп, навигатор картаны күнделікті жаңартып үлгермейді. Магистральдар қаланы кескіндеп тастаған, бір жерден екіншіге жету өте қиын. Мен жаяу жүргіншілер туралы айтып атырым, сондықтан әркімнің жеке көлігі бар. Қашықтықтар үлкен. Таксимен қатынағаннан гөрі машинаны жалға алып, ары-бер жүрген артық. Күніне 7,5 мың теңге кетеді, ең арзан шағын машинан алсаң. Бірақ қазақстандықтардың куәлігі жарамсыз. Халықаралық куәлік керек. Дәлірге айтқанда оның көшірмесі ағылшын тіліндегі. Now license. Мұндай куәлікті маған Алматыда жасап берген онлайн IDA компаниясы. Егер хабарлассаңыздар, сізге де жасап береді. Бірақ тәулікте. Сипаттамада толық ақпарат бар. Біріккен араб әмірліктері реэкспорт мемлекеті. Мына тұрған альфардтар Африканың түкпір-түкпіріндегі мемлекеттерге жіберіледі. Қараңыздар, сатушылар сауда алдында машинан тіпті дайындамайды. Осы күйінде контейнерге салып, сатып алған жігіттерге жібереді. Олар күтіп алған соң айдай ма, сата ма, өздері біледі. Ал біріккен араб әмірліктерінде альфардтарды тіркеп айдауға болмайды. Мынанда 2004-2005 жылғы альфард Дубай базарында 1,5 миллион теңге тұрады. Шаң басқан дастерлер қаз қатар тізіліп тұр. Ресейден келмеген айдан анық қойынды. Пин-кодын тексерек, VF1, бұл Түркия. Түркияда құрастырылған машиналар Дубайда сатылып жатыр. Оппа, ал мына көлік Россиядан. УАЗик. Артында тағы екеуі бар. Сұраныс бар деген сөз ғой УАЗикке бұл жақта. Мына тұрған қызыл элантралар Қытай нарығына арналған. Бұл базардағы ең арзан көліктер. Егер көтерме бағамен алсаң, әрқайсысының құны 150 мың теңге. Кім алады, не үшін алады бұл көліктерді? Африканың ең сорлы мемлекеттері контейнерге салып, пачкасымен сатып алады да, ана жақтағы жалақысы төмен азаматтарға сатады. Бұл бычт машина кезінде Қытайдың такси және жеткізу қызметінде жұмыс істеген, тазартып қалпына келтірудің өзі машинаның бағасынан қымбат шығар.
Қытай, Корея, Жапониядан келген бұрынғы қолданыстағы көліктер Африкада, Ауғанстанда ғұмырының соңын өткізу үшін Дубайда сатылып жатыр. Базарда африкалықтар мен Новосибирск тұрғындары үшін алуға тұрарлық ең арзан көліктер Toyota Yaris, Vitz және Probox. Мына сатылып кетіпті. Бағасы 1000-нан 1500 долларға дейін. Дубайдағы Саид портындамыз. Дәл осы жерден Сомали, Танзания, Кения сияқты мемлекеттерге оң рөлді көліктер жіберіліп жатыр. Және қандай қайықтармен қараңыздар. Мынау кезіндегі балықшылардың кемесі. Баяғыда арабтар мұндаймен балық аулайтын, қазір автомобиль тасымалдайды. Африкалықтар кемені аузы мұрнына дейін толтырып көлік тиейді. Аш көздік қой баяғы. Соғылған-соғылмаған көліктердің аукционы өтетін әйгілі орталық. Ішін көрістейін деп едік, күзетшісі айт мүбәрік болсын деп кері қайтарды. Қызық болса, келешекте тағы барып келеміз, пікір жазыңыздар. Еркін экономика аймағына босқа бармай, қаз қатар тізілген Mitsubishi-лерді түсіріп алдық. Биыл Mitsubishi компаниясы Pajero-ның өндірісі тоқтап, зауыт жабылғанын мәлімдеді. Көріп тұрғандарыңыздай, соңғы партиясы Дубайға келген. Осы жақтан таяу шығыстың Йемен, Оман, Бахрейн, Сауд Арабиясы сияқты мемлекеттерге тарайды. Біз Дубайдың жанындағы Шарджа қаласына келдік. Бұл жерде аукционға автомобильдер түседі. Кез келген машинаға индивидуал номер беріледі. Санды жаттап алу жеткілікті. Жүргізуші осы санды атаған кезде барып бәсекеге түсе аласыз. Сіздің берген бағаңыз көп болса, машинаны алып кете бересіз. Максимум жазуды көрдің ба? Жылдам өмір сүріп жастай кет дейді. Кетпеген шығар? Надеюсь. Әкімшілік келушілердің маскамен жүрген қатты қадағалайды екен, бірақ даусым анық шықпайды ғой олай. Қараңыздар, машинаны сатып алушылар қарап жатыр, клиенттер бар. Кейбір көліктер қосалқы бөлшек болуға ғана жарамды. Құдайға шүкір, бізде Колеса Кейзет мобильді қосымшасы бар. Автобөлшектерді базардан емес, онлайн рәсімдеп тапсырыспен алдыртуға мүмкіндік бар. Колеса Кейзет, жүктеңіздер, қолданыңыздар. Та-дам! Now Hyundai Azera, біздегі грандюр. Соққының қатты болғаны соншалықты, интрегін жұлып алған ғой. Қараңыздар, міне мына көлікті қазақтар оңай жасап болады. Өйткені дөңгелегі аспасы орнында, лонжероны аздап майысқан, бірақ келтіруге болады. Макс, қанша деп ойлайсың ан бағасы? Білмеймін. Қазіргі таңда ары кетсе 1,5 миллион, жөндеп алған соң жетіге кетіп тұр ғой. Маза жоқ. Смело. Мустанг 0 деген старт бағасы. Егер сатып алсаңыз 5% көлемінде салық төлейсіз. Алдыңғы бамперді, оптиканы, жалпы фейсін ауыстыру керек. Сол кезде жүріп тұр ғой. Бір жақсысы машинаны ашып қарауға болады да бұл жақта. Салоны кішкене тозған екен. Жыртылған жерлері бар. Мына Toyota Avalon оптика қапталдық қанаты. Есіктері терезесі жоқ болғандықтан қорқынышты болып көрінеді, бірақ бұл жақсы машина, шанағы бүтін. Сондықтан старт бағасы 10500 дирхам теңгеге салғанда 120 000 шамасында. Бұл талай адамның қызығушылығын тудырып тұрған машина. Дайынсың ба? Готов? Да. Ставканы көбейтеміз. Мына АЕС-тің старт бағасы 29500. Ішінде жағдай жақсы. Оң жақ, сол жақ қапталы бүтін. Ланжероны орнында. Ауыстыратын нәрселер капот, шеткі қанаты, бампер және бір шама. Мына жағы болады, тіпті дискілер орнында. F-Sport. Тундра 2007 жылғы, сыртынан қарағанда бәрі жақсы сияқты, бірақ шетінде мынандай жапсырма бар. Биохазард. Мынандайды көрсеңдер қашыңдар, достар. Мына машинаның бойында улы заттардың қалдығы бар, бір сөзбен. Неге қараңыздар, авто жамағат жиналып атыр. Қазір тойбастар айтылған соң, тамада
лотты бастайды. Бірінші лот ортада, бұл 2017 жылғы Hyundai Sonata. Соққылары, ақаулары бәрі көрсетілген. Қанша өтеткен, қызық? Саната 2,5 миллионға кетті. Екінші және үшінші лот 1,5 миллион шамасында. Қазір енді кезекті көлікті күтеміз. Бұл Nissan Altima. Ең қызығы, көлікті жүргізуге отыратын кісі адамдарды қыштып алғы, артқы беріп машинан жүргізеді ары бері. Қазір мына машинаны шығаруға дайындап жатыр. Кетіп қалды. Түсініксіз, бірақ қызық. Араб тілінде ағылшын аралас. Машиналар нарықтағы бағасынан арзанырақ кетіп жатқаны айдан анық. Elantra 1,5 миллион, Sonata 2 миллион, Altima 1,200,000 деген тіпті емес. Тіпті қозғалтқышының өзін ғана алатын болсақ, олардың құны 400-500 мың теңге. Одан басқа да бөлшектер көп қой машинада. Бәс сауда әлі түн жарымға дейін жалғасады. Мына машиналар біткенше, сосын аптаның соңына қарай сенбіде кезекті бәс сауда болады. Ал біз ары қарай кеттік. Шарджада өмір шыж қайнап тұр. Индия, Пәкістан, Бангладеш, Ауғанстаннан келген азаматтар жанын салып тіршілікке кіріскен. Дубайдағы сияқты тазалық атымен жоқ. Гастарбайтерлер өзімен бірге қоқыс пен антисанитарияны алып келгендей. Кез келген модель маркасына бөлшек табылады, ақшаң болса. Ақша демекші, мұнда тегін ештеңе жоқ. Қазақстанға жеткізуімен плюс-минус біздегідей баға шығады. Бірақ ассортимент сұмдық. Біз қазір Дубайдағы автомаркеттің қымбат жаңа көліктері сатылатын бөлігіндеміз. Машиналар алуан түрлі. Америкалықтардың ықпалы үшін арабтар бір кабиналы үлкен пикаптарды жақсы көреді. Мынау GMC Sierra, көріп тұрғандарыңыздай, бұл жақта тек қана үлкен биіктетілген машиналар ғана емес, төмендетілген пикаптар да бар. Күші 1000-ға дейін жетеді. Мынау Chevy Camaro SS, мынау Cadillac ATS, Dodge Challenger SRT, Mercedes C, AMG V8 Biturbo. Бәлі. Не деген жынды машиналар. Бұл жақтағы халықтың Nissan Patrol-ға деген махаббатын ерекше атап өту керек. Мынау 62-нің рестайлы жанында араб нарығы үшін және Австралияда сатылатын жапониялық 61. Біріккен Араб Әмірліктерінде Nissan Patrol Toyota Land Cruiser-ден көп сатылады. Мынау Super Safari версиясы, қозғалтқыш көлемі 4.8, таза құмға, лайға арналған. Арабтар бұған турбо орнатып, күшін 1000-нан асырады. Мазераттидің белгісі Украинаның елтаңбасына қатты ұқсайды. Levante деген модель. Оу, мынаны қараңдар. G500 4x4. Қосарлы амортизатор, порталды мост, күшейтілген аспа, нағыз оффроудқа арналған машина. Бізге MotorFest-ке 2 жыл бұрын бір жігіт алып келді, бірақ ол кастымды қалмау, зауыттан шыққан Гелик Квадрате. Қазақтар Land Cruiser 300 үшін кезекте тұр. Мына жақта әшейін базарда сатылып жатыр. Колеса кезетті Дубайдан әкелінген машиналар бар. Бағасын салыстырып көрейік. Бізде 3.5, 43 миллион тұрады. Мына жақта 38 миллион. Бірақ кедендік тазартудан өткізгенде үстіне 10 миллион қосылады. Яғни біз үшін бәрібір қымбат. Бұл өте асығыс. Крузакты тезірек алғысы келетін жігіттерге арналған. Расын айтқанда, Toyota Land Cruiser-де патролдан қалыспайтын популяр модель. Тіпті араб нарығы үшін пикап түрі, 4 есікті, 2 есікті нұсқалар жасалып жатыр. Су жаңа 60-тық пен 70-тікті Дубай автобазарынан табуға болады. Jeep Wrangler Rubicon түстері әртүрлі екен. Бұның 2 литрлі турбо үрлемелі және V6 нұсқасы бар. Мынаның төбесі ашылады.
акустикасы бұзылса да, орталық планкадағы аудиосистема динамиктері орында қалады. Өте әдемі машина, шинасы таза оффроудқа арналған, аспасы күшейтілген, бағасы 165 000 дирхам. Монстр көліктер туралы толығырақ. Мынау Геленваген 6-6, қосымша серппелермен, битурбо 700, ана жерде Хаммер H2 тұр. Бұл әшейін байларға емес, бұл өте бай адамдарға арналған ойыншықтар. Біреу мынаны сатып алып, кішкене ойнап, лақтыр жіберген. Мынау Ford Raptor-дың бәсекелесі RAM 6.2 Supercharger. Жанында фирмалық түсімен орындалған Гелик 4K4 V8. Қандай әдемі? Дубай базарында дизельді $350,000-$100,000 тұрады. А мынау қандай G-класс? А, бұл Suzuki Jimny ғой. 7 айлық Геленваген. AMG-ның стиліне келтіріп, радиатор торын, бамперін, дисклерін, шеткі молдингтерін. Тура Галпсштен қайталаған ғой. Бұл жеңіл салмақтағы мықты боксшылар сияқты ғой. Мынандай етекті және стайлингті Жапонияда, Қытайда арнайы Jimny үшін жасайды. Арабтар тауар айналымын бірінші болып бастаған мемлекет Америка, сондықтан бұл жақта олардың ықпалы мықты. Америкалық көліктермен қазіргі арабтардың ата-бабалар жүрген 60, 70, 80 жылдардан бері. Міне, алдарыңызда Chevrolet Caprice Classic, оның жанында үлкен Dodge, көтерілген Hammer, 91 жылға дейін осы түрмен шыққан Cadillac Brougham. Кезінде біріккен араб әмірліктерінде жол нашар болған, бірақ ақша көп. Мерседес сатып алуға тиім бар, бірақ жол жоқ. Осындай дөңгелекпен жүруге тура келген. Ескі RAM мен Hot Rod-тар да тұр. Жалпы америкалық көліктер бұл базарда жетеді. Мерседес, Макларен тұрған мына жерде жаным-ау. Менде аңызды ұстап көру мүмкіндігі бар. Макларен SLR бағасы $1,000,000. Бүгін мен көрген жалғыз америкалық Камри мынау болып тұр. Қалғандарын қазақтар елге алып кетті. Егер жаңасының бағасын салыстыратын болсақ, бұл жақта $11,200,000, яғни біздегі сияқты қымбат. Оны растаможка жасап Қазақстанға әкелетін болсаңыз, бағасы еселей өседі. 2019 немесе 2020 жылғы Камриді $10,000,000 алдың делік. 15% кедендік алым плюс 12% НДС төлейсің. 2,5 литрлі мотор үшін өтел алымы 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Автомобиль жаңа болғандықтан алғашқы тіркеу құны минималды. Транспортировкаға $900,000 бересіз, ақырғы құны мынандай. Түкте арзан емесе. Ең биік ғимарат, ең үлкен ойын сауық кешені, ең үлкен океанариум, ең үлкен жақтау. Арабтар таң қалдырған жақсы көреді. Ал бензин түкте арзан емес. Бұл жерде 91, 95 және 98 бар, бірақ үйтіп ешкім атамайды. E+, Special және Super. Мынаның бағасы $265, 95 272, ал 98 286. Салыстырма ретінде бізде 95 200 шамасында. Қазір Алматыдағы Әл-Фараби даңғылына ұқсас 14 жолақты Шейх Заид даңғылында тұрмыз. Осы жолмен 100 шақырым жылдамдықпен жүйткуге болады. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары мұнда қара алтын табылды. Заид шайхы шетелдік инвесторларды тартып, мұнайды бартермен жаңа технологияға алмастырды. 20 000 тұрғыны болған шағын қала көркейіп, шөл дала жазираға айналды. Бурдж-Халифа әлемдегі ең биік ғимарат. Күн ашықта қаланың кез келген нүктесінен көруге болады. Инженерия ғажабы. Маған қызығы, ана жоғардағы дәретханаға жерден су жеткізу үшін қандай насос қойылған екен? Базардағы қымбат көліктерді көрдіңіздер, енді спорткар мен гиперкардың кезегі. Онсыз Дубай бола ма? Шейх Заид көшесінде VIP Motors деген дәу шоурум бар. Кеттік. Салонда әр жылы шыққан 30-40 шақты Феррари тұр.
бағасы 400, 500, 600 мың моделіне байланысты. Мынау 812 GTS. Жаяшу керек, тип кетпесін. Ferrari Roadster-ды жаңғыртты. Бұда V12 қойылған, қозғалқыш көлемі 6.5, 850 жылқының күші бар. Ал мына көлік арзанырақ, өйткені ескі, 2018 жылғы және 2000 шақырым жүріп өткен. 350 мың доллар бағасы, V12 қойылған, қозғалқыш көлемі тура солай, 6.5, 740 аттың күші бар. Авентадор біріккен араб әмірліктерінде популяр модель. Екінің бірі көшеде айдап жүр десем, артық айтқаным дегенмен жиі кездестіресіз. Жігіттер, шамаларын жетсе, Lamborghini Aventador сатып алуға кеңес берем, өйткені жолда полиция тоқтатса, куәлікті бүйтіп сұрауға мәжбүр болады. Мына екі құлагер туралы айта кетейін, менің жанымда Aston Martin 1 of 77. Аты айтып тұрғандай, бұл көліктің 77 данасы ғана шығарылған, яғни коллекциялық нұсқа. Мұнда көлікпен көшеге шығу үшін жынды болу керек. Өйткені машина не ғұрлым, а жүрсе соғұрлым қымбат болады. Алматыда біреу бар айтпақша. Қозғалтқыш көлемі 7.3. Бұл жерде V12 қойылған. Ал мынау әшейін GTR. Бағаларын айттым ба, жоқ па? Мынау 2,5 миллион дирхам тұрады, мынау 2,5 миллион доллар. Бірақ мынау надан жылдамырақ. Mercedes GLS Maybach и Body Control Man. Бүйтіп істейді. Мансери деген автоателье өзі де негізсіз, орынсыз қымбат автокөлікті одан сайын қымбат қып береді. Маған ұнамайды осы Мансери ше, кішкене колхоз сығандарға арналған сияқты. Қазғатар тізілген қып-қызыл Феррариді бір-бірінен ажырату қиын, сондықтан кішігірім лайфхак, олардың модель атаулары оң жақтағы жолаушының алдында жазылады. Мысалы, мынау F8 Spider. 223-ке ешкім мән бермейді тұғы. Макларен сапында өнер көрсеткен аргентиналық шабандоз Айртон Сена 1994 жылы Италияда гран-при кезеңінде ауыр жарақат алып, Болонья ауруханасында қаза тапты. Бұл қайғылы оқиға. Макларен әйгілі спортшының атына бір модельді арнады. Макларен Сенна. 100-ге дейін жылдамдығы 2.7 секунд, бағасы 1 миллион доллар. Мұнда 4 литрлі турбо мотор қойылған, бұл лимит версия. Есігі жоғары қашылады, қараңыздар. Мұндай көліктің 500 данасы ғана жасалған. Әу баста машина 800 мың доллар тұратын, жыл сайын құны өсіп келе жатыр. Өйткені бұл лимит версия, тағы айтам. Мына Mercedes-Benz G-класс ландауле біздің назарымызды өзіне аударды. 99 данасы ғана шыққан, зауыттан 630 күші бар V12 B-турбо. Мына капот аумағына қалай V12-ні сидіріп жіберген түсінбейм. Бағасы 700 мың доллар. Төбесі ашылады, арттағы екі адам өзін патша сияқты сезінеді салонда. Байқап тұрғандарыңыздай, өткен буындағы шанақтың кейпінде. Lamborghini Urus-тың опционалды фаркопын көрсетейін деген ғой. Lamborghini-дің тіркемемен қалада жүргенін көріп бердіңіздер. V8, V12 дегенде естіген шығарсыздар, V16 ше. Алдарыңызда Bugatti Chiron әлемдегі ең жылдам автомобиль. 420 мен жүре алады. Бірақ мұндай жылдамдықта толық бак 9 минутқа ғана жетеді екен. Ал мынау Chiron-ның 110 жылдыққа арналған лимит версиясы. Бұндайдың 20 талы ғана бар. 4 миллион долларлық машинаға отырып көрмеппін әлі. Бүгін дәрет алғаным қандай жақсы болды. Кайф қой мынау. Ерекше сезім. Бір жетістікке жеткен адам сияқты сезініп кетесің өзіңді. Chiron-ның жыл сайынғы сақтандыру құны 50 мың доллар. Мына Michelin Pilot Sport Cup 2-нің бір комплектісі 42 мың доллар тұрады. Сервис қанша тұратынын ойлай беріңіздер. Май ауыстыруын айтам. Бойында 1500 аттың күші бар, бағасы 4 миллион доллар. Bugatti Chiron-ды Cristiano Ronaldo мінеді. Ал мынандай Bugatti Veyron-ды кез келген қаскелеңнің жігіті айдап жүр. All I see is sun, all I
Мұнда 25 тана Rolls-Royce Cullinan, 35 тал Gelandewagen, салон өте үлкен. Бағалар қымбат емес, ұятсыз қымбат. Өкінішісі бірде бір Camry-мен Cruze-акты байқамадым. Қалай сіздерге? Лакшери көліктер ұнады ма? Лайк басып, арнаға жазылып, видеоны чаттарда таратыңыздар. Келесі де көріскенше.